қазіргі таңда осы Қазақстан әрине өзінің экономикасы бойынша дамып келе жатыр, бірақ біздің мақсатымыз бұл 30 беделді елдердің қатарына кіру. Сол беделді қатар елдеріне кіру үшін біздер өзіміздің экономикамызды дамыту керек. Мысалы, шикізаттарды экспорттау емес, дайын тауарларды сыртқа экспорттау. Бұл экспортты біздер Қытай еліне, Қытай бағытында дамытуымызға болады. Өйткені қазіргі таңда Қытайдың халқы миллиардтаған халық, Қытайдың нарығын толығымен зерттейтін, анализ жасайтын, мұндағы сұраныс пен ұсынысты зерттейтін және де қалайда болса осы Қытай нарығына шығуымыз қажет. Жеке салада жұмыс істейтін кәсіпкерлерді осы Қытай нарығына шығуға барлық мүмкіндікті беруіміз керек.